Еліміздегі қалалардың тұрақты даму жолдары мен тәуекелдері топшыланды. Сенаттың Қоғамдық жобалық кеңесінің мұрындық болуымен құрылған сарапшылар тобы 2 ай бойы зерделеген жұмыс нәтижесін ұсынды. Қай заңнамаларды жетілдіру керектігі талқыланды. Әлеуетті салалар айқындалып, орнықты дамуға қолбайлау болып отырған кедергілерді анықтау жолдары пысықталды. Онда еліміздегі денсаулық сақтау, білім беру салаларындағы мәселелермен қоса экономикалық өсу және қалалардағы өзгерістер есепке алынған.